денсаулық сақтау жүйесі қоғамның әлеуметтік өмірінің ең маңызды саласы. Облыстық медициналық және фармацевтикалық бақылау департаменті өңірдегі медициналық қызмет көрсету сапасын контрафактіге жол бермеуді және дәрі-дәрмектердің халыққа уақытылы жеткізілуін қатаң бақылауда ұстауда. Бұл бағытта жыл басынан қанша заң бұзушылық анықталды? Әріптесім Дильназ Тұрғазиева біліп қайтты. Департамент өкілдері келіп түскен арыз шағымдарды 15 жұмыс күнінің ішінде қарап, қорытынды шығарады. Заң бұзушылық анықталған жағдайда құзыретті органдар тарапынан тиісті шара қолданылады. Айта кетейік, жыл басынан бері өңірде 48 жоспардан тыс тексеру жүргізіліп, оның 13-і айқындалған. Өткен жылы дәрі-дәрмектерді рұқсатсыз босатудың 9 фактісі анықталып, 160870 теңге айыппұл салынған. Бұл препараттарды облыс бойынша тек 5 дәріхана ғана босатуға құқылы. Олар есірткі құралдарының психотроптық заттар мен прекурсорлардың айналымына лицензиялары бар ұйымдар. 23 жылдан бастап ондай фактілер анықталған жоқ. Қазіргі таңда осы 23 жылдың 20 наурызында 470 қаулы бар бізде. Сол қаулы жаңағы қатан есепте тұрған есірткі психотроптық заттарын тізімі ғой. Сол тізіміне осы трамадол көбінесе рецептсіз босатылған болатын алдындарды. Сол трамадол кетамин және этизалам деген дәрілік зат сол тізімге енді. Сала мамандарының айтуынша, азаматтар тарапынан тегін дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету мәселесі бойынша арыз шағымдар жиі түседі. Олқылықтар расталған жағдайда әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 426 бабы бойынша айыппұл қарастырылған. Мысалы келтірсек, мына қант аурумен ауыратындар, артериалды гипертензиямен ауыратындар, солардан шағым келіп түседі, тегін дәрілік заттарды оған бермеді деген. Сондай жағдайда біз тексеру тағайындаймыз. Мамандардың айтуынша, контрафакты бойынша жыл басынан бері бір жағдай тіркелген. Көшірме тауардың сатылып жатқандығы туралы шағым түссе, тауар белгісін заңсыз қолдану фактісі анықталса, тексеру жүргізіліп, заң аясында жаза тағайындалады. Дильназ Тұрғазиева, Диас Талғатұлы, Алтай ақпарат.